мемлекет басшысы G42 компаниясының басқарма төрағасы Пэнг Сяоны қабылдады. Кездесуде Қазақстандағы жасанды интеллект технологияларын дамыту бойынша атқарылып жатқан жұмыстар талқыланды. Сонымен қатар Smart City жүйесін енгізу бағытындағы ынтымақтастық жайы сөз болды. Жоба заманауи технологиялық шешімдердің көмегімен қала тұрғындарының өмір сүру сапасын жақсартуға арналған. Кездесуде инновациялық технология және ақылды инфрақұрылым салаларындағы ықпалдастықты кеңейтудің тың мүмкіндіктері де қарастырылды.